Менде главный, мен бірінші өтемін. Менде главный, мен бірінші өтемін. Е, шал, менде главный ғой. Неге маған жол бермейсің? Сенде главный болса, екеумізде де главный болып тұр ғой. Сонда қалай? Бір күн, бір жол белгі. Тіркелеміз. Бұл белгінің атауы — басты жолдың бағыты. Ішіндегі суреті қиылысты көрсетеді. Қара жуан сызығымыз ол басты жолдың бағытын білдіреді. Ал жіңішке сызығымыз ол екінші дәрежелі жолды білдіреді. Екі көлікте басты жолда қиылса, екеуі де басты, сондықтан тең болады. Тең жолда оң жақтағы көлік басымды болып келеді. Бағытына қарамастан. Ағашка, прости меня, жаным сол. Жол ережесін түсінбедім ғой. Ей, түсінбесең, Әділет ағаның каналын тіркел де көрмейсің ба? Бұл оқиға сіздерге пайдалы болса, міндетті түрде тіркеліңіздер. Сіздермен бірге ПДД Қазақстан командасы, Әділет Жунусов. Сау болыңыздар.